Күзгө далалык жумуштар үчүн Чыгыш Казакстан шаруаларга арзандатылган 8000 тоннадан астам дизель отуну жетишпейт. Олардын айтуунча, колдогу жанармайдын басым бөлүгү күнбагыс менен жүгөрү кептирүүдөн артылмау мүмкүн. Өткөн өңүрдө өнүмдөрдү жыйнау науканы жаңбырлы болуп, артынча каргаласуу фермерлерди сарсанга салып отур. Табигаттын тосун мүнөзү шаруаларды тыкырыкка тиреди. Казыр олар эмгек күчү менен каражатын өнүмдү кептирүү жумуштарына жумсап жатыр. Алгал мөлшери осы шамада болуу тийис, айке мен барлык өнүмдүн сапасын дал осылай жаксартуу кыйынга соолуп тур. Себеби кишенге күнүнө 5 тонна дизель отуну кажет экен. Ал шаруаларда жанармай кору жеткиликсиз. 2 күн жаңбыр жауды, бүгүн мына карга ласты арты. Өтө кыйын жагдай болуп тур. Сондуктан арзандатылган жанармай отунун тез убакта шешу керек деп ойлойм. Данды дакылдар егистикте ал 50% орулган жок. Шаруалардын айтар уажы ортак, бәрі де егістікті толық орып үлгірген жоқ. Егер арзандатылған жанармай мәселесі жақын арада шешілмесе, егіннің екінші жартысы қардың астында қалуы мүмкін. Бұл түйткілге қатысты әкімдік өкілдері министрлікке хат жолданғанын айтты. 42 айының көлемінен 6,5 мың тонна бүгінгі күні жеткізілді. 2 мың тоннасы қазан айында жоспарда тұр. Сонымен қатар біздің жаңадан құрылған Абай облысын қоса қосқанда 8000 тонна қажеттілікке энергетика министрлігіне қажеттілікке сұраным жіберілді. Ауыл шаруашылығы министрлігі мамандарының мәліметінше, жыл сайын елде жиналатын күнбағыс көлемінің 70% шығыс өңірге тиесілі. Биыл елімізде агроқұрылымдарға бөлінген жанармай мөлшері 27000 тоннаға артқан, дегенмен егістік көлемі қосымша 100000 гектарға ұлғайтылыпты. Ал Павлодар мұнай химия зауытында жоспарлы жөндеу жұмыстары жүргізілген. Еркебасы Мадияров, Дмитрий Пыхтин, Шығыс Қазақстан облысы, Хабар 24.